Ассалаумағалейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. GIF деген ол қозғалмалы, GIF өте керек. Өшірге бассаң, сіз GIF пайдалана аласыз. Негізінен бұл жер стикерді пайдалана алады, міне GIF өте керек. Қазір мен бұның любим ойыншысын айтам. Міне осы танымал ойыншы Златанды жіберем. Болды. Енді ол көре алады. GIF деген сол. GIF-ті бір сөз жазсаңыз болды. Мен жерде Ибра деп жаздым, бірден шықты. Стористі енді қалай кіреді, қалай фото салады деп айтпай қойын. Так, осы жерге кіресіздер, GIF. Бір ғана сөз жазсаңыз болды, қазір GIF-ке бассамын. Месси деймін. Енді барынша ағылшынша жазуға тырысыңыз, сонда керемет болады. Так, мен көрдім. GIF-тің бір жақсысы бір емес, бірнеше GIF қосуға болады. Так, былай ете береді солай. Осылай. Так, басқа сөз жазып көрейік. Орысша жазсаңды шығады, яғни. Тек қазақша жазбай қойыңыз, орысша, ағылшынша жазуға болады. Бір реакцияларды білдіруге болады. GIF керемет шынды, іш пыстырмайды, маған ұнады GIF. Көп пайдаланып тұрыңыздар осы GIF-ті. Дайректі көп пайдаланбасаңыз да, стористе көп пайдаланып тұрыңыз. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисикке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.